Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздерге ұйғырдың лағманын қалай дұрыс созу керектігін үйретеміз. Қазір біз созылмалы ұйғыр лағманның қамырын жасаймыз. Ол қамырға бір жұмыртқа қосамыз. Міндетті түрде бір жұмыртқа. Оның үстінен тұзын кем қыламыз. Тұзды су құямыз, бірақ тұзы кем болу керек. Әйтпесе ол созылмайды. Сөйтіп мына лағманның қамырын илейміз. Илеп әбден үйін қандырып, илегенде қатты қамыр болмау керек. Сәл тіпті жұмсақты қатты болмау керек. Орташа қамыр илейміз. Осылай әбден үйін қандырамыз. Қамырдың үйі қану керек. Илеп бір жарты сағатқа қойып, 20 минутқа қойып, соң қайтадан илеп қоямыз. Өте үйі қану керек. Өнен кейін бір есте сақтайтын нәрсе, ұн жоғарғы сұрыпта болу керек. Жоғарғы сұрыптағы ұн жақсы созылады. Осылай жауып қоямыз бетін. Мынау бағанағы қамырымыз. Қамырдың әбден үйі қанған, өзі жұмсақ әдемі болған. Енді мынау май. Майды бетіп дастарханға жайып аламыз. Енді мына жерде майлап қоямыз. Ол майдың үстіне бұлай лента қылып кесіп қамырымызды қоямыз. Әзірге осы бір 3 лентаны алайық. Мына қалғанын илеп, әлде болса үйі қанып тұрғаны дұрыс болады. Бұлай қоямыз. Мыналарды жалпақ болып кетеді, сондықтан да ортасынан бөлген дұрыс. Сөйтсе кішкене ұзындау болады. Сөйтеміз де бет дөңгелектеп аламыз болады кішкене. Өзі жайлап кете береді осылай. Оны бетіп дөңгелектеп қоямыз. Үстін майлау керек өйткені. Қамыс қалмасылай осылай жауып қоямыз бұның бетін. Қайысып қалмас үшін. Қалғанын бұлай бөліп, әлі де болса, мына дөңгелектеп созып аламыз. Үй қанса өте жақсы жайлады. Өзі кетіп бара жатыр. Осылай шеттетіп, дастарханды майлап, өзім майлап қойсаң болды. Тез-тезден кете береді. Майлап аласыздар да, содан мына қамырыңыз бетіп созсаңыз өзі кете береді, созылып, үлкейе береді. Содан бұны қойып қоясыз. Үстін майлап, қалғанын аласыз. Келесісін алып, келесісін осылай соза бересіз. Кезекпен кезек соза бересіз. Осылай өз созыла береді қамыр керек. Осылай созып қоя бересіз. Мына төртеуді бір салып аламыз. Өйткені үлгермейміз ғой. Тағы да осы төрт қамырды бір-бірінен майланған жерге бетіп созып лақтыра бересіз болды. Біресе былай лақтырасыз, өзі созылып кете береді. Өте жақсы созылады қамыр. Томпақ жерін кішкене былай жөндеп қоясыз қолыңызбен. Шетінен. Енді келесісін алыңыз. Сөйтіп бір шеттен бір шетке лақтыра беріңіз. Болды, өзі ақ жіңіш келіп қалады. Ал енді өстіп лақтырып отырып, енді жіңіш келеді. Бұл кішкене жіңіш келгеннен кейін қолымызға ораймыз да, екі үлкен саусаққа орап отырып, мына клеенканың бетіне ұрып, қайнап тұрған тұзды суға салып аласыз. Содан кейін жайпақ тарелкаға салып, суытып қоясыз. Әйтпесе, енді кейбіреулерге жуан ұнайды. Кейбіреулер жіңішкесін жақсы көреді.
әркім енді өзінің қалауына қарай істейді жіңішкелігін. Біз енді шылы жіңішке емес, шылы үлкен емес, жалпақ емес, әйтеуір орташасын. Міне бағанадан бері қамырым кішкене міне жіңішкеріп жатыр. Осы 4 қамырды істеп аламын, содан қалғаны тұнып тұрады, оларды да істейміз. Қалыңдау жерін былай кіші қолыңызбен реттеп жібересіз. Мынау қамырдың ұштары, мына 4 қамырымыз дайын тұр. Бұны сөнген қолымызға ілейеміз, былай ілейеміз да, ұрып қайнап жатқан судың үстіне саламыз. Суымыз қайнаған жоқ әлі, қайнасын, көрсетемін оны да. Қамырларымыз дайын. Енді бұл қамырларды былай қолымызға ораймыз. Орап қайнап жатқан суға саламыз, тұзы суға. Мынаны ұрамыз, ұрсақ тағы созылады. Солай бірінші дайындап алайық. Әбісте бірі пісіп, бірі піспей қалуы мүмкін. Осылай қамырларды. Бұл қамырлар майланып тұрғандықтан неге салғанда, жаңағы қазанға салғанда өзі ажырап кетеді. Жабысып қалмайды бір-біріне. Осылай әдемілеп, міне, бісмілләмізді айта отырып, қамырымызды осылай жөндеп аламыз. Деп, міне қолымызға 2-3 аламыз да, осы қайнап тұрған қазанымызға саламыз. Енді вилкамен ортасын ашып береміз. Былай ашып кетеді өз ортасы. Жабыспайды бұл қамыр. Майланып тұрғаннан кейін. Осы бір 2 минут қайнатып алсаңыздар жетеді өзі. Міне қамырымызды былай сүзіп алдық, легенге сүзіп алып, былай қойып қоямыз, сусын. Егерде енді жабыс қалады деп қорықсаңыздар, қолдарыңызды майлап қойсаңыздар болады.